иттерді түге арналған орындар жеткіліксіз дейді қала тұрғындары бүгінде облыс орталығындағы мамандандырылған валерлердің саназ, ал үй жануарларын ұстаушылардың қатары жыл сайын көбейіп келеді бұл иттің аты тая қасқа тұқымды аяқты күніне бірнеше рет серуендеуі қажет оның есі валентина павлухина бұнда жету үшін бір шама шақырым жүріп келеді себебі бұл жақын маңдағы жалғыз валер мы рядовые собаководы просто страдаем именно от того, что... егер мен итпен серуендеп жүргім келсе біріншіден адамдардың мазасын алмайтын жерге баруым жет иттеріміз адамдар үшін қауіпсіз болса да заңды бұзуға болмайды бірақ көптеген жерлерде жануарларымызды серуендете алмаймыз бұл алаң небәрі алтай бұрын ашылған бірақ қазіргі жағдайы аянышты нысанның қоршауларын безбіреулер қиратып кеткен айналасы да қоқысқа толы собак очень много и маленьких и больших иттер көбейп келет тұқымдарда сан алуан оларға жағдай жасалмаған қолдау жоқ мәселе шешілсе дейміз ә, то есть площадок нет қазіргі таңда облыс орталығында иттерді серуендетуге арналған небәрі осындай алты орын бар ит ұстаушылардың айтуынша бұл тым себебі облыс орталығында адамдарды ит қабу деректері көбейіп кеткен бұны ескерген жергілікті билік алдағы уақытта бірнеше Валера ашуды жоспарлап отыр осы жылы арнайы алаңдарды жабықтауға 10 миллион теңге бөлінді арнайы орындар тым тапшы болғандықтан бұл ережені елемейтіндер азаймай тұр соңғы бір жылдың ішінде ит қапқан оқиғалар көбейіп бес жүзге жуық адам дәрігер көмегіне жүгінген